Ертеректе ауылы алыс болған шоколадтардың қазіргі таңдағы дүкен сөрелерінде орналасқанына қарап ішің жылиды. Шынымен де, қандайын аламын десең де сатушылар алдыңа келіп таңдауыңа жол ашады. Шоколадтардың түрлілігі мен оның қаптамасына қарасаң көзін жауын алатыны анық. Бүгін шоколадтың пайдасына тоқтала кеткенді жөн көрдік. Шоколад какао ұнтағына оның дәмін және хош иісін келтіретін, жұмсақ консистенция беретін компоненттер қосып дайындалған кондитер өнімдері. Шоколад иісі долдану әрекеттерін жояды. Өзімізді жақсы сезінуге себепші болады. Сүтті шоколад кальцийдің негізгі көзі екендігі де анық. Шоколадтың нақты пайдалыларына тоқталып кетсек. Шоколад жүрекке пайдалы. Үнемі шоколад жейтін жандарда жүрек дертіне шалдығу қаупі 37%-ға дейін сейілетін көрінеді. Мидағы серотинді көбейтетіндіктен көңіл күй көтереді. Ер адамдарда 17%-ға дейін инфарктың алдын алады. Яғни 63 грамм шоколад 10 жылға дейін жететін қуат береді. Итальяндық ғалымдар шоколадты көбірек жегендердің кәрілікте есте сақтау қабілеттері жақсы болатынын айтқан. Шоколад ашықты басады, алайда ол таңқиып тойып алу деген мағынада емес. Аш қарынға 10 грамм шоколад жетеді екен. Ұзақ өмір сүруге септігін тигізеді. Зерттеу нәтижелерінен мәлім болғандай, тәттінің тұрақты пайдаланғандардың орташа жасынан ұзақтығы кем дегенде 60 жас. Математикалық амалдарды есептерді шапшаң шығаратын қабілет пайда болады. Мұны Ұлыбританиялық оқымыстыларды растауда. Ыстық шоколад жөтел мен тамақ ауырына таптырмайтын ем. Жөтелді басатын емдомның бұл түрі әсіресе балаларға ұнауы тиіс. Статистика бойынша шоколадты көп тұтынатын елдерде Нобель сыйлығының иегерлері көп шыққан. Бұл мағлұматтар ғылыми дәлелденген болса, біздің ақтөбелік тұрғындарымыздың жеке пікірлері пара-пар келеді. Мысалы, көп ашуланған кезде шоколад жесең нервіңді басып, қуатыңды әкеледі, жақсарасың. Бар күшің бәрі сол шоколадпен жақсы болады. Нервіңді шеттеткен кезде жеу керек. Сол шоколадтың құрамы мысалы, орехтар болады, сол орехтары тәтті болады. Орехмен болады. Изюмен көбісінде шоколадтар бар. Зияны да көп, пайдасы да бар ғой. Оны шаймен де ішкенде жақсы. Бірақ содан кейін ол деген өзін жесең тісің құрттап кетеді. Дегенмен әр нәрсенің шегін біліп, мөлшерімен пайдалануды естен шығармағаныңыз абзал.